Бірі білсе, бірі білмес, біз дәл қазір бейбітшілік қабырғасы монументінің жанындамыз. Егер монументтің шығу тарихы туралы жайлы білгіңіз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Ынтымақ пен келісім символын білдіретін монумент Ақтөбе облысының елордамыздың 20 жылдық мерейтойына жасаған тартуы. 2018 жылы 29 тамызда тәуелсіздік алаңы Қазақ елі монументінің жанында бейбітшілік қабырғасының ашылуы салтанатты түрде өтті. Сала кетейін, 1991 жылы 29 тамызда Семей полигоны жабылған еді. Ядролық сынақтарға қарсы халықаралық іс-қимыл күнінде елордамыздың жаңа маңызды кешенін ашылуының өтуі осы себепті. Бейбітшілік қабырғасы бір тұтас біріктіріп, қорғап тұратын жапырақ тәрізде шатырды бейнелейді. Бұл ұлттардың бір шаңырақ астындағы бірлігін білдіреді. Металл мен табиғи тастан тұрғызылған кешен үш бөліктен тұрады. Бірінші бөлігі бөлшектену мен оқшаулануды, екінші бөлігі үміт, еркіндік пен тәуелсіздікті, үшіншісі бейбітшілік пен ұлтаралық келісімді сақтау жолын бейнелейді. Ескерткіштің жалпы ұзындығы 111 метр, ені 18,4 метр, биіктігі 17,5 метр. Монументтің қабырғасында әлемнің 51 тілінде бейбітшілік сөзі жазылған. Авторлар жобаның тек мазмұнына ғана емес, сондай-ақ оның заманауи болуында жіті қадағалаған. Аспалы шатырдың ашық панельдері 2,5 миллион жарық нүктесі бар, 616 текше метрді алып жатқан LED жүйеге ие. Ол кез келген үлкен көлемдегі сандық дүниені таратуға мүмкіндік береді.